Исәнмесез, яңа ғасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Илгиз Шәкуров. Иң элек бүгінгі яңалықлар турында қысқаша. 1 июльден коммуналь хызмәтләр өчен түләүләр артты. Жейкіне ярар әс түлебіз инде біз. Әміне күшкө жеткеч инден да әйтіп болмай тұрған хәлләр. Бұлар хақында толырақ Илдар Сафиоллин. Нешек итеп кырлардан күп яшелчә җыеп алырга һәм аларны кайда сакларга? Бу турыда бүген Нарманка агрофермасында депутатлар сөйләшә. Су сиптерү ул бик югары йончылык технология белән бергә барырга тиеш. Синең бирә торган өстәмә дым ул эшләргә тиеш үсемлекнең уңышына. Авыл хуҗалыгы һәм мелиорация мәсьәләләре турында зур сөйләшүне Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Олар бірге ярты ғасырдан артық яши. Біздің Аллаға шүкір ғұмыр жолымыз күз ашқысыз боранды күні құрылса да аяз болды. Бәхетлі ғойлә сырлары Алия Хайретдинова репортажында. Тұрақ коммуналь қызметлерге бәйе ни үшін артқан? Бүгін хүкімет йортында шуны аңлаттылар. Өзгәрішлер бүтін ил бойынша күзетілә. Татарстанда түләулер орташа 6,2% артқан. Барынан да бигерек мұны Қазан халқы сезешек. Башқалада тұрақ коммуналь қызметлер 13% қиметләне. Бәйе арту ни білән бәйлі? Кімнерге субсидия қаралған? Бұ хақта Илдар Сафиоллин. Менен телевизордан ишеттім артуны. Ортуга ис китерлік әйбір жүгіндіркем қазір. Херкенне бүтін нәрсе орта. Түбенкамада ғымыр етуші Рахима Ғазизова тұрақ коммуналь қызметлер ішін келген квитанцияларын шағыштырып отыра. 2 ел ішінде бәйе 2000 сум тересі артқан. Жейкіне ярар әс түлебіз енді біз. Әміне күшкө жеткеч енден да әйтіп болмай тұрған хәлләр. Көп түлерге тұру келе. 1 июльден Түбенкамада түлеулер 9% қорты. Шәһәрдәге су шелтерләрен канализация торбаларын алыштырырга кирәк. Бәйе кыйммәтләнү шуның белән дә бәйле. Гомумән алганда Татарстан буенча торак коммуналь хезмәтләргә бәйе 6,2% қорты. Татарстанның төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, республикада жылылык һәм су торбалары 30%-тан артыгы сафтан чыккан. Ә башкалада бу күрсәткеч 70%-тан артык. Менә хәзерге вакытта Казанның Волгоград урамында йортларга жылылык килә торган торбаларны яңаларына алыштыралар. Бұлардың барысы ішінде ақша керек. Ашаған білмей тұраған діледілер, ләкин бұлардың әммәсі де түләулерде шағылыш таба. Узған жылылық сезонда республикада 3000-ге яқын авария болған. Татарстанда 9000 шақырымдық трубаларын олыштыруға керек дейлер. Қазанда олар айрыша тузған. Значительная часть трубопроводов была проложена в 50-70-х годах. Трубаларының көп үлеші узған ғасырының 50-70-ші жылларында сузылған. Канализация коллекторлары да нашар хәлде, авариялар ел сайын артағына бара. Тұрақ коммуналь тармақтағы шығымдар артқанға көре республикада тарифларын көтергендер. Бәйелер түрлі жерде түрліше. Иң зор көрсеткіш Қазанда. Төлеулер 13% артқан. Изменения с 1 июля. 1 июльден тарифларның артуы негізде инвестиции программасы белән бәйле, ягъни су һәм канализация торбаларын яңартуга акчаны халык та бирә. Су һәм канализация хезмәте өчен артыграк түләп, өстәмә түләүләр квитанциядә аерым графа итеп күрсәтелмәячәк. 6,2 у нас средний, мы все прекрасно понимаем, выше, чем 6,2% ул уртача исәпләнгән сан, башка төбәкләр белән чагыштырганда югарырак. Ә түләүләрнең гомуми суммасы буенча без ил күләмендә башкалардан әллә ни аерылмыйбыз. Эш шунда ки, узган елларда торак коммуналь хезмәтләргә бәйе кискен артмады. 1 июльдән бәйе кыйммәтләнүгә карата халыкның фикере төрле. Хөкүмәт шуны чыгып алып әйткән, шулай була. Барыбер бер кашан булса да була бит инде ул. Алыштырырга кирәк. Авариялар азрак булыр. Түләргә мин үзем риза. Допустим, за это. Татарстанда социаль ярдәм чаралары да гамәлдә. Кайбер кешеләргә субсидияләр каралган. Мисал өчен, әгәр гаилә гомуми керемнең 20%-тан артыгын торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләргә тота икән, ондайларга субсидия каралган. Гаризаларны электрон төстә дәүләт хезмәтләре порталы аша юлларга мөмкин. Право на получение субсидии. Субсидия автомат рәвештә исәпләнә. Безгә халык мөрәҗәгатьләренең 60% электрон рәвештә килә. Мин татарстанлыларга электрон дәүләт хезмәтләреннән файдаланырга киңәш итәм. Рекомендую татарстанцам пользоваться именно этой формой. Республика халкы кыйммәтләнгән квитанцияларын август аенда алачак. Аңлашылма ушанлыклар була икән, республиканың тарифлар буенча комитетына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Исегезгә төшәбез, коммуналь челтәрләрнең шактый тузуы турында Рөстәм Минханов күптән түгел узган дәүләт советы утырышында Владимир Путинга җиткергән иде. Аларны яңарту буенча махсус ил күләм программа булдыру тәкъдим ителгән. Хәзер бу мәсьәләне белгечләр өйрәнә. Түбән Кама телевидениесен берлектә Илдар Сафиуллин, Шәрмөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Мелиорация системасын көмейләштіру республиканы өзіміздің озық-түлік білен тәмінетінің төп юлы. Татарстан Дәулет Советының экология, табиғатны соқлау, агросанағат қам озық-түлік сәйсеті комитетінің Лойш районында ұзған көшме отырышында депутатлар суғаруны жойға салу тұрында сөйлешті. 2010 елдағы құрлықтан соң республикада суғарыла тұрған жерлеріні орттыру үшін мақсус программа қабыл етілген. Оның ердемінде қожалықлар қырларға су септіру жайланмаларын орнаштырған һәм оңыш көлемін арттыра алған. Бәрәңгі кишер шөгіндіру өстіру майданнары зорайтылған. Хазір яшілшені соқлау орынларын жетерлік көлемде болдыру мұхим. Семынам Феруза Мәжитова дәвам етті. За последние 5 лет, значит, общий объем инвестиций у нас составил 3,3 миллиарда рублей. Кырлардан суғаруға кеткен шығымнар өз-өзін оқылы дей ауыл қожалығы білгішлері. Тәжірибе шуны көрсеткен, суғарылған майданлардан жиып алынған оңыш көлемі орта. Шуңа да республикада мелиорация системасын қомилештіру зарур. Мұны тұрмышқа ұшыруда дәулет программалары ярдәм ете. Кем мелиорацияның тәмін тапты, алар һәр вақыт өзінің суғарылу жерлерін арттыру үстінде іштейлер. Бүгінгісі кінде нинди дәулетнің ярдәмі бар? Иң бірінші, бүтін буалар дәулет хисабына ремонтланыла һәм түзілә. Икіншісі, әгәр хужалықлар менә шундый безнең үзебездә чыга торган, республикада чыга торган сугарулы кырылмалары алырга теләсәләр, аларның 70% чыгымнары кире кайтарыла. Бу мөмкинлектән файдаланучылар күбәя. Нарманка агрофермасы Татарстанны яшелчә белән тәэмин итүче иң зур хуҗалыкларның берсе. Бүген депутатларга 5 елга исәпләнгән яңа инвестиция проектын тәкъдим иттеләр. Аның нигезендә сугару җирләрен арттыру, су септерү техникасын сатып алу, җыелган уңышны саклау урыннарын төзү планлаштырыла диләр. Эш башланган инде. Кәбестә, кишер, чыгындырны генә түгел, бәрәңгене дә язга кадәр сакларга мөмкинлек бирүче складлар төзү. Халыққа бетінді бейлғысы елына қышқы периодта, язғы периодта бейг ауыр болды, бәрінгі біленді, кәбісті біленді, шымнан шығып енді бейл ершелерінің гектарларын дарттырдық, шыма көрәйінді біз складларда түй башладық, яңына савременный складлар түй башладық енді. Ансы 50 мін тоннаға қадар енді біздің, ну бір ел ішінде гіне түгіл, бірінші ел ішінде. Нарманка агрофирмасының 1000 гектар майданына яшелчелер отырқанлар, 200-інде бәрәңгі өстірелер. Мен шундай су себу жойланмалары барлық қырларға да дерлік орнаштырылған. Оның ердемінде оңыш 2 тапқыр көбірек шыға. Бәрәңге бұйыл яқшы болыр деп поразылар. Қозып қорағаш бір түптегі оңышты көріп депутатлар маға тоғын бір қат инанды. Оңышының мұл болуында мелиорацияның үлеші зұр. Бұйын әлішіне қомелештіру ұсылары тұрында комитет отырышында сөйлештілер. Сұңғы 7 ел ішінде 7 миллиард ярым сом финансылар кіртілген. Егіннерге су септіру үшін 200 шақырымлық су өткергіш тұрбалары созылған. Мақсат ел сайын суғару майданарын 1000 гектарға арттыру. Бүгін күнде мүмкіндіктеріміз бар. Потому что біздің ілікі уақытта фундамент бар еді. Міне ең мұхимы бит қоян су аларға. Мыңға яқын ГТС-ларымыз бар. Гидротехническое сооружение. Олар енді міне шушы нелер үшін ішленген. Мелиорация системасын жайға салу үшін бүгінгі күнде федераль бюджеттан да ярдәм бөліп беріле. 2010 елдағы құрылықтан соң Татарстанда мақсус программа ішленген. Бүгін 32 мың гектарға яқын шешілік жерлері суғарылса, халықны өзіміздің озық түлік яшілше білен толысынша тәмін үтер үшін бұл көрсеткішіні 100 мың гектарға жеткіру шарт. 100 мың гектар бик зур майдан, бик зур шығымдар талап етешек. Енді ол теге ирақ мақсатын есепті тұтып сөйлешу. Әмі ләкін республикаға кем дегенде 50-60 мың гектарда, хам ол гектардағы суғарылық мүмкінліклері тулысын шәршілі тұрған еді бізге ол программын дәвам етерге керек. Комитетінің көшме отырышында депутатлар республиканың экология кодексіна өзгерішлер кірту мәселелерінде қорады, хам комитетінің ярты-йылық ішшенлігі бойынша хисап тұттылар. Фәрүзе Мәжитова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Ауыл хужалығы тормағы үшін күтіп алынған уақиға Агроволга холығыра агросанағат көргізмесі. Ол июлінің 6-сыннан 8-іне қадар барышақ. Қырда егін өстіреме түрлі көрші тәмі ауыл хужалығында әшілеуші қаркім үшін нәқміне береді тормақтағы яңалықлар білен тонышу мүмкінлігі бар. Қазан Экспо павильоннары Агроволга көргәзмәсенең зур экспозициясын һәм эшлекле форумны кабул итергә әзер. Әле 48 гектарда тәҗрибә кырлары бар. Шушында игенчелек, терлекчелек, техника, авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү, саклау буенча алдынгы казанышлар тәкъдим ителә. Мы всех вас приглашаем на данное мероприятие. Барыгызны да шушы зур вакыйгада көтеп калабыз. Узган елга күрсәткечләрдән чыгып, аның нәтиҗәле буласын бүген үк әйтергә мөмкин. Заинтересованности и участников, и посетителей. Агроволга бөтен Россиядән 15 меңнән артык авыл хуҗалыгы
белгіші. 400 ләп компанияны бір мейданда жиешақ. Түркия, Қазақстан, Иран, Корея, Белоруссиядан уәкілдерді келерге тілек білдірген. Впечатляющее мероприятие. Нақты әсер ете тұрған зор уақиға. Техникағына да 25 000 квадрат метрді. Ойыштыру дәрежесі мейданнары хам қылашлылығы яғыннан Россияда бірінші орынларыны белейбіз. Нәсілі тірліклер конкурсы ұзашақ, ең яқшы ветеринар ортопедны сойлайшақлар, механизаторлар ұсталығын трактор шоуда сынап қорьяла. Әшлікілі программада экспертлар тармақның актуаль мәселелерін көтере. Халықара шарада қатнашу үшін agrovolga.org сайтында тіркелерге керек. Біздің ішік алды президент программысы бойынша түзекілендіріле тұрған объектларының 2022 жылға планлаштырылғанларында үш йортылаш тәмам. Бұл Татарстан бойынша 1212 ішік алдын тәртіпке кетірірге жейналар. Программа тұрмыш қоштырылған 5 жыл ішінде республикада 7000 ішік алды еңіртілашақ. Бүгін Татарстан Дәулет Советының тұрақ саясаты хам инфраструктура өсеші бойынша комитеті хаманың қоршындағы экспертлар советының бірләштірілген көшме отырышында ішінің сыйфатын тікшірділер. Нелерге иқтибар етерге керекілігі ашықланды. Бұл хақта Рани Абдрахманова. С 84 года двор не ремонтировался, понимаете? Вообще были одни колдобины. Қалғали урамындағы 20-ші үйртіші қалды. Мұнда яшаушылар ремонтына ярты ғасыр бойы күткен. Пенсионеров, инвалидов, деток очень много. Біздің ұрта пенсионерлар, инвалидлар, балалар көп. Оларға яқшы іші қалды, хәм юллар керек еді. Хәзір нинди мотор міне. Машина қойы орны ясадылар, асфальт жейілді. Уже совсем другой вид. Бұл міне бұл тұрт шырылген кадрлар. Ол уақытта бұл іші қалдында юл нашар еді. Балалар мейданшығындағы жиқазлар совет заманынан қолған хәм іске еді. Іші қалдың цикләндіруіні дәулет қызметлері порталында тоғыш беріп тезлеттілер. Шул рәвешле халықның активлығы программының үсеше үшін де ярдәм итә, ішік алдын цикләндіргәндә әһәмиәтле булган проблемаларын да күтәрә. Һәр йорт халқының үз территориясын тизрәк цикләндерү мөмкинлеге дә бар. Моның өчен республикада ел сайын беренчеләрдән булып цикләндерләшәк ішік алар исемлеге тизелә. Яңартылган ішік аларындагы тәртип һәм матурлыкны соклый белергә дә кирәк, ди депутатлар. Уборка, ладно, сейчас детскую площадку поставим. Все равно дети, ребята, с энтузиазмом, что-то отломается, сломается, это нужно будет ремонтировать. Элементарно, снег не будете вывозить, и через год, через полтора года вы опять такие же ямы будете иметь. Да. Мынысы Қылғали урамындағы 14-ші үйртіші қалды. Береде яшаушылар машина қою орындарын орттыруны сұраған болған. Сейчас это активное движение на автомобилях тоже, на самом деле, спадает. Хазір халық самокатларға, балалар велосипедка көше. Демек, машина қою орындарына ихтияш кеми. Тек болған қадар автомобильдер санын есепке алып, архитекторлар әлеге мәселені хәл ету юлларын ізлей. Дәулет советы депутатлары зор урамындағы былтыр циклендірілген ішік алдында қорады. Мында бик нашар халаттейді, біз шығадырыйық, унидырыйық енді бары бірді. Но песоктан қала бүтін бір нәседі да уне болмайдырыйым. Елса бітіргәшін шунды рәхәт болды, яңартылған двор бітінді рәхәтләндіріп, велосипедта да ерелер, роликта да ерелер бағалар бик көңілі, бағалар бик көбейді. Әліккегі білән шағаштырғанда бітіннәй көк білән жер арасы деп әйтергә була. Бик қатты тырышып ішіләділәр енді. Ұлыларға енді бик әйбәт, әбилер, бабайлар шығада отыралар. Бігі ебәт бірәм, ішкілі шетін. Қазанның Иділбой районында бұйыл 69 ішік алды циклендіріле. За этот обход порядка 4 ТСЖ, товарищеского жилья. Бүгін тұрақ мейлікшілері шіркәтіне қораған 4 хам идарәші ұйшмаларының 3 ішік алдын қорадық. Қойсында іш біткен, қойсында бора, бұйыл 140 мүн квадрат метр майданны тәртіпке кетіресі бар. Более чем 140 тысяч квадратных метров, есть двары гиганты, которые будут благоустраиваться. Татарстанда бұйыл цикләндіріләшек ішік алары саны 1212, хәзірге ярдсы яңартылған. Комитет жетекшісі Александр Тыгин программаны кеңейтерге керек дей. Ішік аларынан тыш олар янындағы башқа мұхим участокларыны да цикләндіру зарур. Моторлаған сайын мотор боласы келе бейінде. Халықның тілегі яңадан орта. Бұл тілеклерін тұрмыш қаршыру үшін яңадан нендер өзгерішілер кіртіре керек. Міне бұл өзгерішілер тұрында да міне біз фикер алыштық. Алға таба, наверное, біз бұл неде программаға нелер тәқдимлер кіртіп, аны яңадан да камилләштіру тұрында іш барылды бөлім. Программының 5 жылық ғымуми бюджеті 50 миллиард сум. Әлігі ақшаға юллар түшелі, 30 жыла балалар спорт мейданшықлары түзілі. Білгішлер сөзіне қарағанда программы ердемінде 2 миллион кіші өзінің ішік алды білен хызурлана алашақ. Наш двор лучше всех! Рәне Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Әгер сізнің бізге жеткіресі еңолықларығыз болса, WhatsApp-қа язығыз номері 898-74-20-01-01. Хабарларыны фото хам видео өзмәрі үшінде де жіберірге мүмкін. Қазанда Ленин яшаған йортны сөтіп алып түзекләндірігі алып кеттілер. Оны қойда хам нешек еңарташақлар. Бұл хақта бүгін Реальный время интернет газетсы яза.
Рустам Миңніханов Қозанда туып өскен генерал-полковник Александр Лапинна Россия Герои есімі берілу білен қотлады. Елі біз үшін қотлаулы күндерді сіз тоғын бір қот отан пәрвер болуғызны расладығыз. Туған еліні соқлаушы деген есімге туғыры қолуғызны хәм қыю болуғызны көрсеттігіз. Дәулетнің жетті бұрышын өтеуді хәм отан именлігін еқлауда зор үліш күрттігіз. Біз Татарстандалар сізнің білен ғұрурланабыз дейлі президентінің қотлау телеграммысында. Бүгін Татарстанның Дәулет кеңесшісі Минтимер Шәймиев Бұлғарда «Қара Пулат» спектакль операсын қою мүмкінліклері білен танышты. Тамашаны бұрынғы шәһәр территориясында Open Air форматында көрсетерге жиыналар. Минтимер Шәймиев театр әһелләре һәм Бұлғар музей тыйлығы вәкилләре белән бергә бірнеше мәйданны қарады. Шул исәптән Хан сарайын һәм «Қара Пулат»ны. Ул әйткәнчә, спектакльне Бұлғарда қою мөселманнардың изге жерләрен танытуда зур әһәмиәткә ия. Опера өчен төп мәйдан «Қара Пулат» булачак дип планлаштырыла. Это как точка опоры. И сама история. И вокруг нее, это уже используя все современные возможности, мы должны эту историю показать. Главное, вот она. Это не фантазия. Это в основе будет. А потом уже используя современные, значит, уровни. Под цвет кларны, да? Конечно, все, что хочешь. Да? Ну, это сейчас в наше время. Так сделай, что Казань увидит отсюда. Минтимер Шәймиев ескертуінші, әлігі ішіні башқарғанда ЮНЕСКО есімлігіне кіртілген хәр объектқа қората қырыс шиклеулер барлығын ұнытпасқа керек. Бұл орында нәрсәдір түзірге болған объектларын өзгәртірге ярамай. Есігізге түшіребіз, спектакліні Идел бойы Бұлғар дәулетінде ислам динен рәсми қабыл етуге 1100 ел толуға бағышлап қойышақлар. Қара Пулат Бұлғар архитектурасының ең яқшы сақланған хайкәлерінің бірсі. Операның премьерасы 2015 жылда Тинчурин театрында болған еді. Негізінде Қара Пулат білен бейлі риуайет ята. Ол оқса Тимир ғаскерлерінің 12 қызыны қолға алуы тұрында. Ораларында қойсы қоған қызы екенін ашықларға тілейлер. Гүзел зотының ұтта йонма тұрында біліп алғаш, 12 қызыны Қара Пулат ішіне беклеп бинаға ұт түртелер, олар есе оқшырлықларға әуіріліп ұшам. Білгішлер сөзіне қорағанда, Қара Пулат әсерін Бұлғарда сәхнелештіру, туған яқ тарихы білен қызықсынуны да арттырырға тиіш. Поступил, тебе будем рассказывать про Буллар и так далее. Много есть о чем сказать, но не положим мы так, не внедримся с Малахом. Это только их пропускать. С лагерей будем приглашать эти организованные и так далее. И должна быть живой историей. Дәулет Совет рәйсе Фәрит Мөхәммәтшин бүгін Қытай генераль консулы У Инцин белән очрашты. Дипломат Татарстандағы шенлігін түгәлли. Әңгәме барышында Россия белән Қытай арасында нықлы сәуде иқтисади һәм гуманитар элемтәләр ышанычлы эшлекле хезмәттәшлек урнашуы билгеләп үтелде. Ике дәүләт арасында нәтиҗәле уртак эшчәнлекне үстерүдә Татарстан зур өлеш кертә. Фәрит Мөхәммәтшин дипломатка 2016 елда Қазанда Қытайның генераль консуллығы оешканнан бирле куелган нәтиҗәле хезмәте өчен рәхмәт белдерде. У Инцин үш Татарстанда республика жетекшілігінің ике ел, шул есептен оларның парламентлары арасында элемте орнаштырудағы ердемін юғары бейәлі. Оның сөзлерінше, Қытай ешмәкерлері арасында Россиядә бизнес білен шұғырленірге тілеушілер көп. Инвестициялар кірту үшін Татарстанда да оңай шортлар болуын білгілеп өтелер. Мне очень важно сказать, что мы находили общий язык практически по всем, не только по политическим вопросам, и по внешним экономическим вопросам. Тем более Татарстан такая многовекторная экономика, промышленность все будет здоров. Татарстанда 2000-ге якын мұғалим жетмей, гәрше ел сайын 4000 кіші оқу йортларын әлігі білгішлік бойынша тамамласа да. Ишке орнашқандары арасында да тез орада кетушілер көп дейлер Мәғариф министрлығында. Мәселен, узған ел мәктеплерге келген 900 еш білгішінің 240-ы инде ішілемей. Мақсатшан программыны тұрмышқа ашыруда да қиынлықлар бар. Оның бойынша узған ел юғары оқу йортларында 198 орын бөліп берілген, тек 99-ына ғана кіші келен. Білім беру тармағындағы қиынлықларыны хәл ету турында Татарстан дәулет Советының Мәғариф, Мәдәниет, Фән һәм Милли мәсьәләләр комитеты күчмә утырышында фикер алыштылар. Шылпан Касымова репортажы.
Комитет утырышы 146 еллық тарихы болған Қазан педагогика күлетінде өте. Бері де 8 еллік мектепкеше білім беру хам башланғыш сыныф оқытушылары әзірләу бойынша ресурс үзәк ашылды. Әмма татар хам шит тілләр шулай ук информатика білгішләрі әзірләу тоқтатылған. Күлет жетекшілігі бүгін депутатлардан бұл үшіні яңадан тұрғызуда ярдам сұрады. Республикада негізде шушы оқытушыларға қытлық, шулай ук рус тілі, математика, физика хам башланғыш сыныф оқытушылары жетмей. Учителей начальных классов. Узган оқу елында башланғыш сынып оқытушысы білгішілігін алған кішілерінің 30%-ына өз юнеліші бойынша ішке орнашты. Бұл 92%-ы қызмет орнын өз білгішілігі бойынша сойлар деп фаразлайбыз. Шулай ок, шет тілдер оқытушыларының 10, психолог қам математика білгішілерінің 30%-ына өз хүнәрі бойынша ішлей. Уқытушы хынарының дәрежесі кеймеді. Еш білгішілер үшін қызықсындыру шаралары болдырға, қызмет хақын көтерге керекде ұтырышта қотнашқан мұғалимнар. Қазір уқытушылардың бір ойлық қызмет хақы 35-40 мың сум тересі, еш білгішілерінікі 2 тапқыр озырақ. Федерал хам республика программалары болдырылса да, мадди ярдамны барысы да ола алмай, башқа шаралар ойлап табырға керек дейлер. Оқытушы хынары ғұмыр-ғұмырға бейт мұхим болды. Нәк мұна бірінші оқытушы бала тұрмышында қаязыр ролыны. Әмінің шәқсі бұл арап формулашуына ұйғынты ясы. Педагогика күлетінде бүгінгі күнде 2000-ге яқын студент ұқы. Билингвал, хампалингвал түркімнерді бар. Қазан Федерал университетінде да 11000 еш мұғалим әзірләне. Соңғы елларда оқытушы білгішілігі бойынша оқушы студентларыбыз орта. Хазір шундай 11 мін кіші білім ала. Бұ университетті оқушы барлық студентларының 22%-ын дәшкелейте. Ел сайын 14 мін мұғалим бізді өзінің білімін көтері. Шулайда негізді мақсатшан программа бойынша оқығаннар ғына өз білгішілігі бойынша ішілі деп білдірді Дмитрий Таюрский. Мұнда да проблемалар бар. Районлардан ғаризалар оз келе. Узған ел юғары оқу ертларында мақсатшан программа бойынша 198 орын бөліп берілген. Тек 99 абитуриент қына оқырға кірген. Көшме комитет отырышында мұғалімнерге ярдәм ету шараларын Мәғариф министрлігі білен бірлікте түбек хәм федерал дәрежеде әзірлерге тәқдім еттілер. Шулпан Қасымова, Ғаділ Мендубаев, Яңағасыр каналы. Тілеші районында бүгін ең нық ғойләләріні құрметләділер. Бейрем шарасын ғойля мәхәбәт ғам тұғырылық күні олдыннан ұздырырға болғанлар. Бүгін районның мәжіліс залында 17 пар жиылды. Олар йорты ғосыр электник ақлашқан. Район үшін қызмет қойғанлар, балалар тәрбиелі өстіргенлер, ғойля ұшағының жылысын соқлағанлар. Нық ғойля түзу сүрлерін Олия Хайрединова біліп қайтты. Шәдіп Шайыр Тарифхат Шафиқов хәм легендар Волгасының ишігін ашып жібәрі. Яратқан қотыны Гүлнұр ханым білен олар 53 ел бірге ғымыр еті. 4 бала тәрбиелі бұстыргенлер. Бүгін 8 ұныққа яратқан дәуәне білен дәуәте олар. Менім іптесім бір ярқылығына тұрды. Шуңа көрі біз ол күнінде ешілер білен көршеде болса да пар ат жегіп. Орамлар әйленіп, шоғайды бек күнгіл етіп, үйреніштік. Бірсін-бірсі саннап, бірсіне бірсі қорша етмеше. Сәмей қылауында е? Шоғайды олға таба давам етері керейінде. Тілешінің ең нық ғойләләріне бүгін мәхәбәт хәм туғырылық медальләрін топшырдылар. Йорты ғасыр үлікту ясап үйләніші олар. Бүгін шундай 17 пар жиылған. Нұрия ханым білен Мингні Хажи әфенді Салиховлар өз ауылларында біріншілерден болып қызыл той өткәрі. Ол күнні бары тек ешлергіне жия 2 еш ерек. Икісі де ғымыр бойы район үшін қызмет қойған. Мингні Хажи әлікігі Ленин бүгінгі август құжалығында қотыны Нұрия бірнеше ауылда фельдшер болып ішілі. Үш бала тәрбиелі бұстыргенлер. Атлар кейіндіріп, өз Петровскилары арқылы вес ауылларын еріп, өттіқ Сонда ғана нете болғаны. Гармондар білен, баяндар білен, ұрамдарда тұқтап, жырлашып, бейшіп, фатып, ердік, той уақытында. Сабырлық деген нәрсе қатын қызда барады, еш көбірек. Қысытқан қапшы қатлик барады, еш онда, жем үйлілерде. Ерлер қыз бұрақ кіші. Исмағил абының емушы түшіп сабағы барғанда тәния апа білен бір машинаға тұры келелер. Әр бір ғойләнің өз тарихы әміне бәхіт сірләрі ұқшаш. Фәния қоным білен Исмағил әфенді Хасановлар тойларын 1972 елінің көз ашқысыз бұранлы декабрында өткәрі. Никақларын иде тіркелер. Фәния қоным оқ күлмәк, оқ фата киіп, түп ертқа келін болып түші. Мың аршы йоқын тиреді оқ күлмәк киіп кеуге шыққан қызлар болмаған. Біздің Аллаға шүкір ғымыр юлыбыз. Көз ашқысыз бұранлы күні қырылса да, ояз болды. Бір-бірін тыңлап, бір-бірін сөзін тыңлап, ешесең,
Тілеші районы зур түгел. Мұнда 13 мін ярым кіші еші. Бұйылның 6 айында 20 никақ тіркелген. Тойларының гірлер шағы әлі алда, июль хәм август айларында. Әлі алар барсы 24. Дұрсынгын айткенде 17-сі келді. Район ештырғанда хәлет кіш рөл ойнаған кішілер бұлар. Мұндан 30 елінің бүгінгізі күнде де Аллаға шүкір матур етіп яшейлер. Аралашып бір-бірісі білен. Хәлләрен біліп тұралар, һәм инде кирәк шағында біз де олар білен кеңәшләшіп алабыз. Матур ғәдәтләр бүгін дә бар. Яш парлар туй көнендә Тілеші паркына кермей қалмый, ағашқа йозақ иләләр, ашқышын күлгә ырғыталар, шул рәвешле никахларын да ныгыталар. Тілеші районыннан Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда стендқа ату бойынша Россия чемпионаты узашақ. Илінің түрлі түбәкләрінен жиылған 200-ге яқын қатынашушы трап һәм скит көнігулерін де ярыша. Спорт шарасы 6 июльден 11-ге қадар Юғары Сландағы Свияғы ату комплексында узашақ. Татарстан жиылмасында көп топқырлар Россия чемпионлары, Европа чемпионатлары, дүния кубоклары һәм біріншіліклері жеңушілері һәм призерлары бар. Токиодағы Олимпия ойындарында қатынашқан Екатерина Субботина белән Зиля Батыршинаның шығыш ясауы да күтілә. Барлығы 6 комплект медаль. Сейчас крупных стартов нет. Россия чемпионаты бик керекле һәм мөһим спорт чарасы, чөнки әлегә бездә башка зур ярышлар юк. Август айында тагын Спартакиада көтелә. То количество стартов, которые доверяют республике. Быйыл май айында Татарстан Россия команда чемпионатын тәтештә кабул иткән иде инде. Республикада ярышлар еш үткәрелү безгә стендка ату урыннарының яхшы булуын әйтә. Россиядә аларга ихтыяҗ зур. Бүгенге көн шундый яңалыклар алып килде. Тапшыруыбыз ахырында Казанның Кабан күле яр буена сәяхәткә чакырабыз. Видеокадрларны операторыбыз Игорь Романов төшерде. Исән-имин булыйк. Все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Элегантные интерьеры, изысканное меню, безупречный сервис и любое ваше событие станет незабываемым. Банкеты, корпоративы и семейные торжества в Казанской Ривьере. Пожалуй, идеальное место для праздника. Позвоните нам 218-2050. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 800 737 67. Санаторий Татнефти – это уникальное сочетание профессиональной медицинской помощи в сфере реабилитации с высоким уровнем комфорта и абсолютной безопасности. Также у нас проходит медицинская реабилитация пациентов с нарушением центральной нервной системы и опорно-двигательного аппарата. Санаторий Татнефти. Здоровье ближе, чем вы думаете. Сенмісіз эфирда хаватырышы шығарылышым. Антициклон иғынтысында жүмхриятты бізді температуралар көтерілім, яуым түшімлер күтілмейм. Яндекс погоды мәғлюмәті бойынша күн-йок күн шығыштам. Бүгілмә баула ұзынақай әлмәті ояз үшан бұлытлы күн 25 градус жылым. Түн-йок күн шығыштам түбән камы ершалы ола бұғадам күйошылым температурам 27 градус. Дүньяқтан ақтаныш әгіржі Менделеевскіда олмашын ұшан бұлытлы хауа жылылық 26 градус. Дүньяқ күн батыштан орша көкмара болташта бұлытлы 26 градусқа қадар жылытам. Күньяқ күн батышта Бұлғар бай шүпірәлді қияш сүйіндірәшек 27 градус жылым. Шестая нұрлатма мадышта ояз ұшан бұлытлы хауа 26 градус жылым. Олдағы күндерді жегі хауа тұршы бізні сүйіндірәшек. Доктор Остфизрашилтердің медицина өзегі сізге операциясыз хам ауыртусыз, омыртқа бағанасы хам буынар білян болған проблеманы халитуда ердәмеді. 12 ел давамында Россияның 10 шахарында клиника табиплары ердәмінде 70 мүнгай оқын операцияның керегі қолмын. Лучший протез
тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав, даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Приходите в Доктор Ост. Убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Қозанның шәшәк үстірушілері 5-6 июль күнлерінде химиклар сарайына шәшәк ерминкесіне шақырам. Иртәңгі 10-нан кешкі 6-ға қадар ұтырту материаллары білен білгішлерінің консультациясында олырға мүмкін болашақ. Мәркәзіпіз Қозанда ояз күн яуым түшімлер күтілмейм. Температура күндіз 26-28 градус жылым. Жил күн батыштан орташа тезілікті. Атмосфера басымы түркіміш бұғанасының 757 мм тәшкелеті. Хауаның шағыштырма шадымлалығы 49%. Жерінің магнит қыртыныш. Хава тұрыш тұрында әлігі әміне шулайырды. Исәнемен болығыз.